ижаза деген арабтың жауаз деген сөзінен шыққан жауаз деген ол рұқсат болады деген мағынаны білдіреді яғни ижаза бұл жерде біреуге рұқсат беру рұқсат беру яғни ұстаз өзінің шәкіртіне сол өзі берген білім бойынша ә, басқаларға үйретуге және өзі сол бойынша жаңағыдай тәлім беруге рұқсат береді осы ұстаздың яғни шейхтің өзінің шәкіртіне беретін рұқсатын жалпы мына ислам ғылымында иджазе деп атайды